Сәлем достар, бүгін сіздерге асқабақты қалай дұрыс таңдай білу керек екендігі туралы айтып кетемін. Асқабақ нағыз күзгі өнім. Асқабақтың адам ағзасына көптеген пайдасы бар, ал тағамның құрамы мол екені ол баршаға белгілі. Алайда жақсы піскен өнімді, дәмді дұрыс таңдай біліңіз. Сіздерге нағыз піскен, жетілген асқабақты қалай ажырата білудің бірнеше жолдарын айтып өтейін. Асқабақты көлеміне қарап ажыратуға болады. Негізгі асқабақтың көлемі үлкен болған сайын жақсы піскен деп есептеледі. Бірақ бұл олай емес. Егер асқабақтың көлемі 9 килодан жоғары болса, онда ол мүлде тәтті болмауы мүмкін. Сондықтан ең дұрысы 3 немесе 5 килограмдық асқабақты таңдағаныңыз жөн. Мұндай салмақ асқабақ үшін қалыпты болып саналады. Сонымен қатар қабығына қарап таңдауға болады. Жақсы піскен асқабақтың қабығы тығыз болады. Сыртынан балауыз тәрізді жұқа қабықша тарамдалған суреттер болады. Сондай-ақ піскен асқабақты тез ажырату үшін тырнақтың ұшымен қатты батырмай шұқып көру қажет. Егер қабық тез сырылса, демек дақыл жақсы піскен. Ал қабығы қаттылау ағаш секілді болса, онда оның іші өте қатты піскен екен. Ал ондай дақыл ұзақ уақыт сақтау мүмкін емес, және оны турап кесу де қиын. Піскен дақылдың сабағы қалай болу керек екен? Өзге де дақылдар секілді асқабақтың да сабағы оның бақшалықтан қашан жұлынып алынғанын және піскен немесе піспегенін хабар береді. Егер сабақ толық қатты және құрғақ, тіпті таяқ тәріздес болып қалса, демек ол піскен. Ал өнім піспей жатып жиналған болса, оның сабағы жасыл және жұмсақ болады. Есіңізде сақтаңыз, егер асқабақты ұзақ уақытқа сақтауға алатын болсаңыз, қабығында сызат